қызылордалық өнертапқыш Алматы мен Елорданы түтіннен тазартқысы келеді. Оазис деп айдар таққан жобасын 3 жылдан бері жетілдіріп, іске асыруды жоспарлап отыр. Марат Болмақовтың айтуынша, көпқабат үйлердің шатырына арнайы қондырғыны орнатып, қуаты мол желдеткіш арқылы ауаға кез келген ауа райында үздіксіз әрі дыбысы жұмыс істейді. Құрастырушы жобасын өндірістік айналымға енгізудің сәтін таппай жүр. Бұған дейін шалғайдағы шаруа қожалықтарында баламалы энергияны пайдаланып, тиімді мал суару тәсілін ұсынған жас ғалым ізденістерін жүзеге асыруға қолдау көрсетілгенін қалайды.